таза фреш бом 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 алай фреш бом фреш бом ғажап фреш бом бәріне ұнайды ғажап фреш бом фреш бом ғажайып дәм Кішкентай кезінен музыкаға өзі бейім болды. Себебі бала бақшада барып жүрген кезде ән айтып жүрді. Және де мен өзім музыкант болғандықтан, мен жиі концертке алып баратын, менің жұмысыма кеп күйлер тыңдайтын, классикалық музыка тыңдайтын. Сол себепті ма деп ойлаймын, өзі және де кішкентай кезінде де көршілер айтатын, мына Зере жүрген кезде де ыңылдап өлең айтып жүреді. Сондықтан енді мен өзім мына Ахмет Жұбанов атындағы мектепке түсейік деп шештік. Бірден түсті, фортепиано классына қабылданды. Көп нәрсемен айланысады. Өзінің музыкалық жағынан да, фортепианодан ойнағанын да, кітап оқуға жақсы көреді. Қол өнерлігі бар өте. Жан жақты. Гимнастикамен айланысады. Суда жүзуді жақсы көреді. Коньки тебуді де жақсы көреді. Сурет салуды да жақсы көреді. Соның бәрімен айланысады. Әбілқасымова Зере, 6-шы сынып оқушысы. Десек те, ол өте дарынды бала. 6-шы сыныптың өзінде 1-ші курсқа арналған шығармаларды орындайды. Міне бүгін өздеріңізге шпордың концертін орындауға даяр. Олай болса, осы қиын шығарманы Әбілқасымова Зеренің орындауында тыңдаңыздар. Thank you.